Бұл жаңалықтар шығарылымы студияда Жамбыл Зинолла және әртесім сурд аудармашы Шырын Қожбанова. Балқаш қаласы мен Гүлшат елді мекенінде өткен жексенбі күні теракті жасамақ болған бір топ содырдың жолы кесілді. Олар қолдан жасалған жарылғыш заттармен сойқан салуды көздеген. Бұл туралы Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі хабарлайды. Гүлшаттағы құрықтау операциясы кезінде террористердің бірі өз-өзін жарып сол жерде көз жұмды. Одан өзге зардап шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Ланкестік топтың басқа да мүшелері қолға түсті. Олардан жарылғыш зат жасауға арналған құрылғылар және қару мен өзге де дәйекті заттар тәркіленді. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Стамбулдағы Ататүрік әуежайындағы шабуылдар кезінде көз жұмған 36 адамның жеке тұлғасы анықталды. Бұл туралы жергілікті арналар хабарлайды, бірақ ресми расталған жоқ. Марқұмдардың біреуі Украина азаматшасы, қалғаны түріктер болып шықты. Ал жарақат алғандардың арасында Ресейдің бір және Сауд Арабиясының 7 азаматы бар. Алдын ала мәлімет бойынша жапа шеккендер қатарында қырғыз елдің 2 азаматы да бар көрінеді. Ал еліміздің сыртқы істер министрлігі баспасөз қызметінің жетекшісі Әнуар Жайнақовтың айтуынша, лаңкестік әрекеттен зардап шеккендер арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Әзірге бұл да алдын ала мәлімдеме екенін айту керек. Жарылыс кезінде Стамбул әуежайында 26 қазақстандық болды. Олар Болгарияға ұшу керек еді. Оқиға орнына жедел жеткен Түркиядағы елшілік өкілдері барлық отандастарымыздың қауіпсіз жерге көшірілгенін айтады. Енді олар жақын арада жолға шығуы тиіс. Сонымен қатар дипломаттар барлық ауруханаларға арнайы барып, жарақат алғандар арасында Қазақстан азаматтарының бар жоғын әлі де анықтап жатыр. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Түркия президенті Режеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жеделхатын жолдады. Елбасы Ыстамбұл қаласы әуежайындағы қайғылы оқиға салдарынан жазықсыз адамдардың қаза тауып, зардап шеккені туралы қаралы хабарды зор күйзеліспен қабылдағанын атап өткен. Нұрсұлтан Назарбаев күллі мұсылмандар үшін қасиетті Рамазан айында террорлық акт жасалғаны ешкімді бейжай қалдырмағанын айтты. Және Қазақстан әлемдік қауіпсіздікке қатер төндіретін халықаралық экстремизм мен терроризм әрекеттерін қатаң айыптайтынын жеткізді. Ыстамбұлдағы жан түршігерлік оқиға радикалды топтар мен олардың идеологиясына өркениетті қоғамда орын жоқ екенін тағы да растады делінген жеделхатта. Нұрсұлтан Назарбаев қаза болғандардың туған туыстарына сондай-ақ бүкіл Түркия халқына, Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан көңіл айтып зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Түркияның Ыстамбұл қаласындағы Ататүрік әуежайында болған қайғылы оқиға әлем халқының да қабырғасын қайыстырды. Халықаралық ұйымдар мен мемлекет басшылары Түркия еліне көңіл айтып лаңкестік шабуыл жасағандарды қатаң айыптады. Америкалық ағай баспасөз хатшысы Джош Эрнест НАТО-дағы барлық одақтастарымен бірге Түркияға лаңкестікпен күресте қолдау көрсетуге дайын екенін мәлімдеді. Қайғылы оқиғаға байланысты Еуропалық одақтың сыртқы істер және қауіпсіздік жөніндегі төрайымы Федерика Могерини Түркия халқымен бірге екенін мәлімдеді. Үндістан премьер-министрі Нарендра Моди террорлық шабуылды жауыздық деп бағалап, қаза тапқандардың туыстарының қайғысын бөлісті. Аза бойы қаза болған халыққа Франция президенті мен Еуропа елдерінің бірнеше басшысы да көңіл айтты. Түн ортасында болған қастандықты кімнің және қандай мақсатта жасаған әзірге белгісіз. Бұл зұлымдық әрекет. Қаза тапқандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтып, бүкіл түрік халқы мен терроризмге қарсы күресте бірге екенімді айтқым келеді. Ыстамбұлдың Ататүрік әуежайында болған қайғылы оқиғаға байланысты құрбан болғандардың жақындарының қайғысына ортақтасып көңіл айтамын. Мұндай қиын қыстау кезеңде барлығымыз бірге болуымыз керек. Қазақстанның аймақтық тұрақтылық пен жаһандық қауіпсіздікке қосқан өлшеусіз үлесі елеусіз қалған жоқ. Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіне сайлану халықаралық қауымдастықтың Қазақ елінің сыртқы саясатына берген жоғары бағасы деп қабылдау керек. Бұл Евразия бір стратегиялық зерттеу орталығының төрағасы Шахбан Гүлбахардың пікірі. Оның пайымынша, Қазақстан халықаралық терроризмге қарсы күрестің бірыңғай әлемдік жүйесін құру мен ядролық қаруды таратпау жөніндегі батыл ұсыныстарын енді Ұлттар ұйымының күн тәртібіне көтеріп, шешімін табуына барынша күш салады.
бөлге барыш үшін. Қазақстан 25 жылдың ішінде Орта Азияның жетекші еліне айналып, дүниежүзіне бейбіт сүйгіш әрі тұрақты мемлекет ретінде кеңінен танылды. Еуразия кеңістігінің өзара ықпалдасуына батыл бастамалар көтергенде жақсы білеміз. Атап айтқанда, Қазақстанның Украинадағы дағдарысты қан төгіссіз, бейбіт жолмен шешуіне өлшеусіз үлес қосты. Оған қоса қиындықтан көз ашпаған ауған халқына тұрақты түрде гуманитарлық көмек жіберіп, өңірдің қалпына келуіне күш жұмылдырып келеді. Демек, аймақтағы көшбасшы мемлекет ретінде Қазақ елі өңірлік мәселелер оңтайлы шешілуіне аса жауапкершілікпен қарайды. Әлбетте, дауыс беру кезінде Қазақстанның көп жылдық сарабдал саясаты сарапқа салынды. Сондықтан тәуелсіздігінің 25 жылдығын аяқ басқан Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің мүшесі болып сайлануын үлкен жетістікке балаймын. Қазақстан 2017-2018 жылдар мерзіміне Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланды. Еліміз келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап өз міндетін атқаруға кіріседі. Дауыс беру кезінде Қазақстан бас ассамблея мүшелерінің 138 дауысына ие болған. Біздің елмен қатар Боливия, Швеция мен Эфиопияда Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланды. Ал Батыс Еуропа және басқалары тобындағы екінші орын үшін Италия мен Нидерланд таласқа түскен, алайда олардың ешқайсысы тиісінше дауыс жинай алмағандықтан Рим мен Амстердам мүшелік етудің 2 жылдық мерзімін 1-1 жылдан бөліп берілуін ұсынған. Енді бұл мәселені топ мүшелері талқыға салып, соңғы шешімді Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясы қабылдауы тиіс. Айта кеткен жөн, Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі сайланып отыратын 10 тұрақты емес және 5 тұрақты мүше елдерден тұрады. Еске сала кетейік, Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болу ниеті туралы 2010 жылы мәлімдеген болатын. Астана өз кандидатурасын ұсыну бойынша ресми науқанды 2013 жылы бастады. Кеңеске мүше болу ұлттық мүддені қорғауға, әлемдік қауымдастықта кеңінен танылуға, сондай-ақ ғаламдық және аймақтық сыртқы саясатта қозғаушы күшке айналуға кепілдік береді. Еліміздің Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайлануы Қазақстанның халықаралық аренадағы абырой беделінің арта түскенін айғақтайды. Мәжілістегі халық қалауларының ортақ ой пікірі осындай. Қазақ елін қолдаған 138 мемлекет еліміздің әлемдік істерде белсенді рөл атқаратынына зор сенім артып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың осы 25 жыл тәуелсіздігіміздің аясындағы жүргізген жан-жақты жасампаздық қызметінің нәтижесі. Алдағы 2 жыл Қазақстан соған мүше болады. Осы кезеңде көптеген жаңа бастамашылар бітімгерлік саласында болсын, қандай да бейбіт қарым-қатынас саласында болсын, соғысты болдырмау, терроризмді мейлінше тежеу. Міне осы бағытында Қазақстан көптеген игілікті жұмыстарды жүзеге асыратынына да көрсетілген сенім. Әрине, бізге бұл қуанышты хабар. Міне Қазақстанның азаматы болғаннан кейін, парламент мүшесі болғаннан кейін әрине оған қуанышты қолдаймыз. Сол себептен біз Қазақстан елінің тағы да өсуіне көзіміз жетті. Алақордада ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын атап өтудің жоспары талқыланды. Мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықова төрағалық еткен арнайы комиссия отырысына орталық және жергілікті атқарушы орган басшылары да қатысты. Мәдени және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы маңызды іс-шаралар жоспарын жүзеге асыру барысын баяндады. Ал ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев мерейтойлық бағдарламаны ақпаратты қолдауға арналған жаңа жобалар қолға алынатынын жеткізді. Сондай-ақ білім және ғылым министрі мен Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары іс жоспарына сәйкес атқарылып жатқан жұмыстарды саралады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев биылғы жылы еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының 4 айлық қорытындыларына арналған жиында осы тарихи белестің мәні мен маңызына айрықша тоқталды. Сондықтан аталған ұлы мерекені жалпыұлттық деңгейде ұйымдастыру және лайықты өткізу баршамызға жүктелген жауапты міндет. Министрліктің басты мақсатының бірі тәуелсіздіктің 25 жылдығының көрсету. Арнайы таргетирование жүргіземіз. 25 мықты деген проектілерді біз уже белгілеп, соның аясында жұмыс істеп жатырмыз. Соларды біз халыққа ұсынамыз.
Телекоммуникациялық қызметтер нарығы еліміздегі ең маңызды сектордың бірі. Аталмыш қызмет нарығы бүгінде 600 миллиард теңгеден асқан. Бұл туралы бүгін Астанада өткен Қазақ Телеком инновациялар стратегиясы атты форум аясында ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев мәлімдеді. Саланың даму жолына түсу үшін мемлекет тарапынан барлық жағдай жасалып отыр. Себебі 21-ші ғасырда бәсекеге қабілетті болу, технологиялық ілгерілеу деңгейіне байланысты деп атап өтті министр. Ал Қазақ Телеком акционерлік қоғамының басқарма төрағасы бұдан 2 жыл бұрын басталған ауқымды трансформация нәтижесін хабарлады. Қазіргі таңда әмбебаптық, тұрақтылық және сандық жайлылық бағыттарына барынша басымдық беріліп отыр. Сондықтан Қазақ Телеком алдағы кезде байланыс операторы болумен қатар инновацияларды енгізудің сараптамалық және технологиялық алаңына айналуы тиіс. За годы реализации госпрограммы «Информационный Казахстан». Ақпаратты Қазақстан бағдарламасын іске асырудағы 2 жыл ішінде аталмыш бағытта бірегей жетістіктерге қол жеткізілді. Тұрғындардың кең жолақты интернет пен ұялы байланысқа қол жетімділігі артып, сандық эфирлік желілерде жан жақты жүзеге асуда. Бүгінде телекоммуникация қызметі ел экономикасына елеулі әсер етіп отырған маңызды саланың бірі. Менің білуімше, оның көлемі 600 миллиард теңгеден асады. Мемлекеттік мұрағатта Астана қаласының қалыптасу тарихы туралы бірегей құжаттар таныстырылды. Көрмеге елорда тарихынан сыр шертетін ескі фотосуреттер мен куәліктер қойылған. Ең көнесі шаһардың іргетасы қалануын айғақтайтын 1830 жылғы құжат. Мұнда ұзын саны 500-ден астам мұрағаттық деректер бар. Келушілер үшін көрме есігі бір ай бойы ашық болады. Бізде бұл жердегі құжаттардың ішіндегі ең маңызды құжаттар Омбы қаласынан әкелінген Ақмола уезіне қатысты, Ақмола қаласына қатысты бағалы құжаттар бар. Сол сияқты қордан алынған Целиноград қаласы туралы құжаттар, олардың барлығы түпнұсқа. Алатыра облысы бүгін кәсіпқой бокстан әлем чемпионы отандасымыз Геннадий Головкинді қарсы алды. Бұл сапарды облыстық спорт басқармасы ұйымдастырды. Мақсат жастарды спортқа баулу. Әлемге әйгілі спортшының Атырауға сапары бірақ күнге жоспарланған. Сол себепті әуежайдан бастап даңқты отандасымыз Атырау халқының ыстық ықыласына бөленді. Спорт саңлағын күтіп алуға тек журналистер ғана емес, спортсүйер қауым да көп келді. Геннадий Головкин жұмыс бағдарламасы бойынша облыстық бокс федерациясына барып, ізбасар әнілеріне шеберлік сабағын өткізеді. Ал кешке Атырау Тобыл футбол клубтарының ойынын тамашаламақ. Менің бар болмысым осы, өздеріңіз көріп отырғандай. Әрине мені әлем тани бастады, бірақ ол менің мінезіме әсер етпейді. Бір қуантарлығы, менің әлемдік аренадағы жетістігім жастардың спортқа келуіне, олардың боксқа деген қызығушылығын оятты. Бұл сайып келгенде ұлтымыздың саулығы, болашақ ұрпақтың денсаулығы деп санаймын. Каратеден қара белдікке ие жерлестеріміздің саны бүгін 25-ке көбейді. Көптен күткен куәлікті табыстау рәсімі Астанада өтті. Карате халықаралық ұйымының бас хатшысы алдымен қазақстандық спортшыларға шеберлік сағатын өткізіп тәжірибе алмасты. Кацухито Горайдың өзі қара белбеудің 6-шы дан егері, яғни жапониялық жекпе-жек түрінен әлемдегі 2-ші адам. Сондықтан оның жаттығуына қатысуға ниеттілердің қарасы қалың болды. Кюкушикайкан карате Қазақстанда қарқынды дамып келеді. Әлемдегі ең үздік бестікке кіреді десем қателеспеймін. Бүгін 20-дан астам адамның қара белдік алуының өзі осы спорттан кәсіпқой деңгейге көтерілгеніңізді көрсетеді. Ал ақшының НАСА ғарыш агенттігі өздерінің Марсқа ұшырамыз деп дайындаған ең күшті зымыран қозғалтқышын сынақтан өткізді. Тестілеу Юта штатындағы сынақ айлағында жүргізілген. Зымыран жатқызылған күйде іске қосылып 2 минут бойы тұрған және жоғарғы қысымды температураға шыдаған. Айта кетейік, бұл зымыран 77 тонна жүкті алып ұшуға қауқарлы. Алдағы уақытта ол 105 тоннаға жеткізілмек. Арна тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасы осымен тәмам. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.